Президент жоғарғы сот төрағасын қабылдады. Жақып Асанов мемлекет басшысына сот жүйесінің қазіргі жағдайы мен сот төрелігіне қатысты өзекті мәселелер туралы баяндады. Президентке дауларды шешудің баламалы тәсілдері туралы да айтылды. Әкімдіктермен бірлесе отырып, жергілікті жерлерде соттан тыс медиация орталықтары құрылған. Соттар дау-дамайлардың мәмілеге келу арқылы шешілуіне көмектеседі. Бұрын тараптардың тек 3% ғана татуласса, қазір бұл көрсеткіш 34% жеткен. Сондай-ақ былтырғы 1 шілдеден жұмысты бастаған әкімшілік соттардың қызметі жөнде тілге тиек болды. Жарты жылда соттарға 14 мың талап арыз түскен. Мемлекеттік органдар әрбір екінші істе ұтылған. Бұрын қаралған істердің 85% мемлекеттік органдардың пайдасына шешілетін еді.